Сәлеметсіздер ме құрметті оқырмандар. Мен Каипова Әдімау, өлке тану бөлімінің қызметкерімін. Бұл ұлы отан соғысының женісіне 75 жыл толады. Осыған орай бүгін мен сіздерге Сәлім Мендібаев Еркінбайдың Сұлтаны атты кітапты ұсынып отырмын. Бұл хикаятты бұрын есімі белгісіз болып келген бір боздақтың ерлігі, оның қамшы сыбындай қысқа таратқан азабы, жасымас жігер мен қайтпас қайсарлығы туралы баяндалады. Қостанай облысында, қарасты Әулекөл ауданында туып өскен, 19 жасында отан үшін от кешіп, сол қасиетті отанын бүгінгі шат тіршілікті қорғау жолында шыбын жанын шүберекке тиіп, ерлікпен қаза болған қайран бауыр қайсар қазақ, Сұлтан Еркінбаевтың өмірі кейінгі жастарға өнеге. Отан, туған жерді, ата-анасын сүюдің, қастерлеудің асқан үлгісі. Сұр мерген Сұлтан ол кім еді? Бұл сұраққа жауап беру үшін облыстық Қостанай таңы газетінде 2008 жылы 19 тамызда жарияланған очеркті келтіре кеткенім артық болмас. Онда қолға түскен деректерге сүйене отырып, қыршын кеткен бір қазақтың ерлік жолын шама шарқымша баяндаған едім. Сол очерктің дәл 19 тамыз күні жариялануда өзіндік бір мән бар болатын. Өйткені Сұлтан Еркінбаев бұдан дәл 70 жыл бұрын сол 19 тамыз мерт болып еді. Снайпер Сұлтан Еркінбаев атты тақырыппен жарық көрген сол материал мынау. Ұлы отан соғысынан қан майданда талай боздақтар ел үшін, қасиетті жер үшін, бүгінгі бейбіт өмір үшін жанын пида етті. Сондай жан шандардың бірі Әулекөлдің Құртыкөл ауылында туған Сұлтан Еркінбаев еді. Ол Украина жерін фашистерден азат етіп, жолында құрбан болды. Сүйегі де сол Украина жерінде жатыр.